Халықтың тұрмысын жақсартып, ел экономикасын дамытуға арналған еңбек бағдарламасының нәтижесі көңіл көншітпейді. Жобаға қатысуға ниет білдіргендер көп, бірақ қорытынды жоқ. Бұл мәселені бүгін депутаттар көтерді. Мәселен, былтыр бағдарламаға 363 миллиард теңге бөлінген. Оған 1 миллион 300 мың адам қатысқанымен нақты жұмыс тапқаны шамалы. Ал соңғы 3 жылда бағдарламаны жүзеге асыру барысында 88 қылмыс тіркелген. Парағорлық, лауазымын асыра пайдалану деректері бойынша 56 іс сотқа жіберіліп, 28 адам түрмеге түскен. Бұдан былай микрокредит беру, мамандарды оқыту, тағы басқа шараларға жұмсалатын қаржы қатаң қадағаланатын болады. Жергілікті жерлерде осы бағдарламаның тетіктерін дұрыс емес пайдаланған. Әлеуметтік жұмыс орнына тартатын кәсіпорын ақшаны жеп қойғысы келеді. Себебі оның жалақысының беретін субсидияны біз жұмыс берушіге береміз. Енді біз оны жұмыс берушіге бермейміз. Жұмысшының өзіне төлейміз. Мысал. Екіншісі, енді жұмыс қалсаң, сен міндетті түрде, электрондық түрде жаңағы еңбек шартын жасасу керексің. Жасаспасаң, біз саған ақшаны бермейміз дейміз. Ол да тосқауыл қойылатын жағдай.